Мен Музапарова Дидар Баяхметовна, жаратылыстану пәндер оқытушысымын. Жаратылыстану және дүниетану әдістемесі пәнін Пирус халықаралық зерттеу аясында оқыту жүйесі туралы ұсынамын. Мақсаты – бала тәрбиесіндегі қарапайым оқу мәдениеті мен дағдыларының оқу сауаттылығының қаншалықты деңгейде екенін анықтау. Пирус білім жетістіктерін бағалаудың халықаралық қауымдастығы арқылы жүзеге асырылатын зерттеу. Пирус түрлі елдердің бастауыш сынып оқушыларының мәтінді оқу және түсіну деңгейімен сапасын салыстыруға, олармен қатар ұлттық білім беру жүйесіндегі айырмашылықтарды анықтауға мүмкіндік береді. Нені тексереді? Ол оқушының ақпаратты мәтінді қалай оқып, түсінуін қарастырады. Оған кімдер қатысады? Зерттеуге бастауыш 4-ші сынып оқушылары қатысады, қалай өтеді? Әдетте Пирус зерттеуі 5 жылда бір рет өтіледі. Пирус халықаралық зерттеуіне сарапшылар мәтіннің 2 түрін ұсынды. Әдеби тәжірибе жинақтау үшін, оқуды ақпаратты қабылдау, қолдану үшін оқуды ұсынды. Халықаралық зерттеу нәтижесі, зерттеу нәтижесі талдау барысында қазақстандық оқушылардың білім деңгейі қолданбалы тәжірибе бағыттарға қарағанда басым екені анықталды. Оқу бағдарламасы мен оқулықтарда тәжірибелік бағыттарына көбірек көңіл бөлу, білім берудегі жаңа үдерістерге көшу қажеттігі зерттеу факторларынан дәлелденді. Салыстырмалы зерттеулерге қатысу тәжірибесі білім мазмұны мен оқыту әдістемелерін жетілдіру, білім сапасын көтеретін бағыттарға өзгертулер енгізу қажет екені анықталды. Қазақстан Пирус халықаралық зерттеуіне 2016 жылы қатысты. Пирус 2001 жылдан қалыптасып келе жатқан 15 жыл көлемінде жүргізіліп келе жатқан зерттеу. Пирус зерттеу түрлеріне оқушыларға арналған тест буклеттер, мұғалімдерге, оқушыларға, ата-аналарға арналған сауалнамалар әзірленген. Пирус оқу сауаттылығы барысында 4 түрлі дағды бағаланады. Бірінші дағды – ақпаратты іздеп табу, екінші дағды – тұжырым жасау, үшінші дағды – ақпаратты түсіндіру, жалпылау, төртінші дағды – мәтіннің мазмұнын, тілдік ерекшелікпен құрылымын талдау, бағалау. Енді осы мәтінді оқи отырып, кеңінен сіздер таныстырсақ, бір тақырыпты келесі топқа барып түсіндіреміз. Және сол түсініктерімен ұғымдарыңызды қағаз бетіне түсіріп, постерді қорғайды. Оны қорғаушы әр топтан бір спикер шығып қорғайсыздар. Білім екіге бөлінеді. Теориялық және эмпирикалық дегеніміз ұғымдар мен дәйектерге негізделіп, белгілі бір географиялық нысандардың сыртқы сипатын ашу. Абстрактілі ойдың нәтижесінде сыртқы дүниені адам санасында бейнелеудің формасы түсінік деп аталады. Түсінік оның ішінде екіге бөлінеді: жалпы және де жеке. Түсініктер дегеніміз ол және жалпы жекелей, яғни біз жалпы ұғымға оқушылар біз көп жерде айта аламыз, иә, солардың барлығына оқушыларға түсініксіз тілмен бір атаумен ғана бере аламыз. Ал оларды жеке түрі ол белгілі бір атаулары немесе оның бір элементтері, яғни ерекшелікті өзінің қасиеттеріне байланысты оның жеке атаулары болады. Ал оқушылар болса біз түсінікті қабылдай отырып, оның дәл анықтамаларды ала отырып, оқушыларда ол қалыптасады деп айта аламыз. Ол қалай қалыптасады екен? Әрине алдына біз бір нәрсені сіздер көрсету арқылы, иә, бізде айлығы. Бұл балықтар класына жатқызылады. Балықтар суда мекендейді және оның түрлері көп болады. Зерттеудің тағы бір қасиетін анықтайық. Ол үшін міне мына менің қолымда тұрған белок, жаңағы кәдімгі белок, иә, жаңағы жұмыртқаның ақ нәруызы дейміз. Міне біз сізге жұмыртқаны қолданамыз ғой. Жұмыртқаның нәруызына алып жаңағы реакция жасауымыз керек, яғни химиялық реакцияны жүргізу керекпіз, тәжірибе жасау керекпіз. Етеудікі мынамыз негізгі формасы С2H5. Аха, етеудікі және ОH деген. Жақсы, этанолды құрастырамыз. Енді алдымызда міне тұр. Бірінші міне көміртек. Көміртекте, яғни этанолда формуласы. Көміртектерді біз қара алайық, қара түспен, иә, екі көміртегіміз қара түс қылып алайық. Ал енді бізде оттегіміз ерекше болсын. Көп таласыз ба? Жақсы, көп. Ал қалғаны ақ түсті не болады олар? Сутек болады.
оқу сауаттылығын қалыптастыруда, ақпараттық мәтінмен жұмыс істеуде, дүниетану сабақтарында экологиялық мәдениетті қалыптастыру оқу құралымда көрсетілген, азық істеу барысында ақпараттық мәтінді қолдана алдым. Экранда бейнежазбаның сілтеме, яғни қазір сол бейнежазбаға зейін қойып қарайсыздар. Сол бейнежазба бойынша ары қарай тапсырма орындалады. Ақпараттық мәтін беріліп отыр. Осы ақпараттық мәтінді оқи отырып, бейне жазбаға байланысты, мәтінге байланысты жаңа тапсырмалар беріледі. Я? Ол тапсырманың сілтемесін мен сіздерге ортақ Zoom чатына жібердім. Сілтемеге өтіп, тапсырманы орындауға кірісеміз. Мәтін бойынша берілген тапсырмаларды орындау барысында Google Test форматында тапсырмалардың қорытындысы экранға шығады. Барлық білім алушылар өзінің қаншалықты деңгейде тапсырманы орындағандығын нәтижесін көре алады. Функционалдық сауаттылық ол адамның мамандығына, жасына қарамастан үнемі білімін жетілдіріп отыруы. Мұндағы басшылық алынатын функционалдық сапалар белсенділік, шығармашылық тұрғыдан ойлау шешім қабылдай білу. Функционалдық сауаттылық оқушының өзгермелі өмірге бейімделу шарты, оқушының әлеметтік дамуының өлшемі, білім-білік дағдылар құзыреттілігін ұласу жолы, ақпаратты проблемалардың шешімін табу құзыреттілігі, жеке бас қабілетін дамытудың кетігі, және сыртқы ортамен қарым-қатынас жасау қабілеті. Қорытындылай келе, PIRLS білім мен білік әлеміне барудың жолы ғана емес, ол ұлттың, елдің, немесе жеке адам тобының мәдени және әлеметтік дамуының өлшемі. Жаратылыстану, дүниетану оқыту әдістемесі пәні бастауыш білім беру мамандығында оқитын студенттерге арналған.